Баршаңызға сәлем, сіздермен бірген Нұргүл, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай дайындалатын, дәмі керемет боп шығатын қазақтың ұлттық тағамдарының бірі майсөктің жасалу жолымен бөліскім келеді. Ол үшін видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге жасап көрсеңіздер болады. Майсөкті жасау үшін бізге тары, сүт, қант және сары май қажет болады. Ең әуелі тарымызды жақсылап салқын суда бірнеше рет жуып тазартып аламыз. Үстінен қайнап тұрған ыстық сүтімізді құйып, 20 минутқа бетін жауып, бұқтырып қоямыз. 20 минуттан соң байқағандарыңыздай тары көлемін ұлғайтып, сүтті бойына сіңіріп, дайын болып қалған. Енді тарыны қағаз майлықтарға салып 30-40 минут кептіретін боламыз. Тары жақсылап кеуіп болған соң оны ыдысымызға салып, үстінен 2 ас қасық қантымызды салып араластырамыз. Үстінен бөлме температурасында тұрған сары майымызды қосып, бір келкі болғанша жақсылап араластырып аламыз. Майсөк өте дәмді тағамдардың бірі. Оның құрамында өте көп дәрумендер бар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Осымен біздің майсөгіміз дайын болды. Ол өзінің формасын өте жақсы ұстайды. Сондықтан да кез келген формаға келтіріп, дастарханға ұсынсаңыздар болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Себебі алдағы уақытта сіздермен түрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Видео пайдалы болған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ас болсын!